Таулы халықланы тарихлары қалам бұла жазылмағанды. Аланы тарихлары қамала бұла, орақла бұла, атланы тұяқлары бұла, сын ташла бұла жазылғанды. Таулыланы жырлары шақы бұла ғуай, жинамықла бұла, қам бұла жазылғандыла дегенді. Дағыстанны халық поэті Расул Гамзатов. Бұ сөздені Малқарыланы бұла Қарачайланы тарих жігітлік жырларыны сөріненді айтырға болуқты. Қайсы ұрышта халқыны фольклорыны айнуына себеплік еті көлден шығармачылығында қалады. Таврух бұла, жыр бұла, назму бұла. Кавказ ұрышыны сүнненді Қарачай Малқар халықта бір қауым жыр жүрейді. Сөз үшін Хасаука бұла Умар деген жырлада Орыс патшақны аскерлері біле Қарачайланы қазауаты сұратланады. Қычырады дауле, хахай, қуғын, Қарачайны шоқын, барын жуғын. Чақырғыз бізге жеңіл жетсілі, қара күнді бір болушылық етсілі. Қаллы патшақ көп артықлық етеді. Маржа жашла патшақ аскер жетеді. Патшақлықты еті бізден тоймаған. Тар өзенде жашарға да қоймаған. Жау кіргенді Хасаукаға келгенді. Тап жолланы аман тіштен білгенді. Чаңқа биді бізні сатып қойарық. Қарачайны бағасынан тойарық. Енаралны жаны кебектеңлері, башқасы жоқ етеклері, жеңлері. Ол қауымды бізні ачық жауыбыз, ала бұла кемсіз көпті дауыбыз. Ол енарал бізні хорлап алалса, тырнақларын үсібізге салалса, жыртып, талап, муал етіп қояр ет, жасақла тері бізні сояр ет. Ачудан біз қайнағынчы бішкенчі, ол залімне тұзағына түшкінші, бірлешейік, кеңдегінде жоқлағыз, тар өзенде жұртыбызны сақлағыз. Тау аслалла қазір болып чығығыз, жау аскерні жеңіл-жеңіл жығығыз. Ойнатығыз сампалны қолланы, қызартығыз Хасаукада жолланы. Эбеккі ұлы от қалаға кеткенді, от алырға көп дығалас еткенді. Ырқы басып, от өзегін жапқанды, ай немедет деп ол ернін қапқанды. Ізлей кетіп, бір уч от тапқанды, аңа қошар затла ізлеп чапқанды, залқылды табып аны езгенді, күкірітні да қошып, отны сүзгенді. Өлчерге құйып аны сүзділе, мұчымай қорғашын оқла жүзділе. Бір базықны өшіннен тейділе, ала көпні қаяранынан иділе. Жігерлені жігітлені қолында, тау мылтықла егер сауыт болдыла. Хасауканы айланч-бұйланч жоллары шындық-шындық өрікледен толдыла. Жігіт таулы өктем-өктем жекірет, таштан ташқа жел ұрғанша секірет. Таукел ұлан инаралны өлтірсін, башын кесіп аны бізге келтірсін. Батыр Умар гөжепсініп атлайды, қорқмағыз деп жауға қаршы чартлайды. Жетігіз деп нөгерлерін сақлайды, атады да алшыларын қаплайды. Оқ тигенді безні жігіт Умарға, аман күнді жер сақлаған ет Чубарға. Керек едің бұллай күнге туарға, даулет барат көзлеріңі жұмарға. От бошалып, оқ бошалып қалса да, ташла ағачла, отча топча жандыла. Аслалланы құрч беллері талса да, абычарла, чауллаға аудыла. Бұ қазават бек ұзаққа барлық ет, енаралны баш тоқмағын аллық ет. Аскеребіз азды, саны толмайды. Сауыт күчта біз сүйгенче болмайды. Тізгінлешіп өзенні өрге жау керді, батыр қайтуқ, сабилеге көл берді. Тау чықла,
Siz de ösüp jetersiz. Bu kan dertini juvapların ettersiz. Uçradı davle hahay kuğun, Kara çayını şohun barın cuğun, Çakırığız biz gecengil cetsilli, Kara günde bir boluşluk etsilli. Cav kirgendi hasavkaga kelgendi, Tap jollanı aman tişten bilgendi, Çanka bidi bizni satıp koyarık, Kara çayını bağasından toyarık. Açudan biz kaynağınçı bişkinçi, Ol zalimni tuzağına düşkünçü, Birleşeyik kendiginde çoklağız, Har özende Jurtumuzu saklağız. Tavaslalla hazır bolup çıgığız, Cav askerni cengil cengil cığığız, Oynatığız sampallada kollanı, Kızartığız hasavkada jollanı. Edek kulu ot kalaga ketkendi, Ot alırga köptü galas etkendi, Hırkı basıp ot özünni japkandı, Ay medet dep Davut Erlin kapkandı. Cigerleni, cigitleni kolunda, Tav mıltıkla eter savut buldulu, Hasavkanı aylanç buylanç jolları, Şındık şındık ölükleden kaldılar. Batır Umar göcepsinip atlaydı, Korkmağız dep javga karşı çartlaydı, Jetigiz dep nögerlerin saklaydı, Atadı da alçıların kaplaydı. Mavuk tigent bizni jigit Umarga, Aman günde jer salganing çubarga, Kerregedin bullay künge tuvarga, Davlet barat gözlerini jomarga. Tizgilleşip özenlerge cav kirdi, Batır kaytuk sabilege köl berdi, Tavluçukla siz de ösüp jetersiz, Kampatçakha dertigizni etersiz. Siz başında eşitken jırda Batır Umar'ın atı sağınıladı. Ol Hasavka uruşta patçakны askerleri bile ullu kazavat etip ölgen jigit yaşadan beredi. Eki atıp tütünün bir etüçü, Umar sana bugün kam jauğandı. Kerek bolsa kanatlı çajetüçü, tulparlanı biri kayda kalgandı. Karaçayını saklar üçün ol bugün,
Жаным берді, чаулаға сойланып, izleyik bir аждағанны өлсін, аны дертін алырға деп ойланып. Үсіндемеді аны қара жамчысы, чырмалды мы оғысы олатына, қайда тамды қаныны арт тамчысы, Айшатчығы бармады мы қатына. Ақжал аты күшлі тұқым еснеді, ачық ішнеп, болыр болды дегенді, есін жиып, түс көзіне қарады, қобар меңдеп бір аз марады. Қой сүруге қазақ бөркіргеллей, сау әскеріні қырдық, түзіні толтырдық, қарап артын энта қалың көргеллей, атарға деп бет жаныңа олтырдың. Сынжыр шықты сені барыр жолыңа, жау ішінде кесің жаңыз қалғанса, бір суық оқ үзген еді қолыңы, ұшкоғықны сол қолыңа алғанса, жігітлігің санларыңа сіңенді. Башлығыңы сен қолыңа чулғадың, тұлпар кебек, таш башына меңеллей, қылычыңы жаула таба бұлғадың. Қылычыңы сен ұзаттың жаулаға, келік іздеп, бір аз ойнайық қайтырсыз. Сен осият еттің биік таулаға, Айшатыма ақыр салам айтырсыз. Көкірегің шыбылача жашынайды, сөйлешірге тілманшылығың жетмейді. Қолыңла сен көргістіп башладың, айтыр сөзің тамағыңнан кетмейді. Құрч санлада беген ол темір жан, терк шықмайды бұллай тұлпар жашладан. Өткір саннан чартлап шығат ісі қан, тешіп өтіп кетет қаты ташладан. Қобарыңнан атың ұмыт үзгенді, сен ұзатқан қан бұсқылыны қапқаллай, қуғын етіп Айшатыңа жүзгенді, Хасаукадан бөлінмейін чапқаллай. Жаш санланы қан шорқала жуған ет, уланып ош коғына қатқаллай. Керек болып, бұллай күнге туған ет, қопмаз шұқу аны басты жатқаллай. Қаны қатқан бұсқылланы барысын, жан бергенше Айшат жетіп жалағанды. Айталмайма сізге аннан арысын, ташта, тауда сейірсініп қарағанды. Бір açsаңа әлу бала көзіңі, аладан мен жаңыз қарап доймазыма. Айтсаңа сен жаңыз ақыр сөзіңі, қазірма мен сені қаныңа қоймазыма. Ажал қатыш бұл сөзлеге бөлініп, қаннан толған кірпіклерін açқанды. Дұғым көзлі генжелері көрініп, Айшатыны жан тамыры жан чықанды. Бек таралып көзі аңа қатқаллай, жұлдызланы жарықлығы тас болды. Айшаты да біргесіне жатқаллай, күнні бетін бұлыт басып чарс болды. Айшатыңы қамшылеча қоллары бұқан дертіні бір да қоймай алырла. Терс болса да, шариаттың жоллары екігізіні бір қабырға салырла. Айшат, нечік ұзақ еттің болжалыны, ойлашмадың бүкілдеге қалдығыңы, білмеймедің жігітлеге ажалыны, бұллай жерде жетіп жанын аллығын. Қарачайны қара қадау ташлары, бүгін ала түз гыртлача ерірле, жан бергенін көріп жігіт жашлары, мұдақ болып ақыр салам берірле. Сағышладан башы туман тауладан, шорқа-шорқа жыламықла ағарла. Артықлыққа башчы болған жауға да мычымайын кереклерін табарла. Ол тұлпарны жаула ауып көргеллей, артық та ұллы қуанш құрдыла. Жаны шығып, қопмазлығын білгеллей, көзлерінен сүңгелені ұрдыла. Сені етіңнен ала бірдат тоймалла. Ачы-ачы қычырайет бірлері, ол кім еді, танырға да қоймалла. Көздеріңе қан қатышқан терлері. Сені қарап көрген ол бос итні, жалқа түгі кірпілеча тұрғанды.
қопмазлығын біліп тұра жігітіне көз жылтынын шығарырча ұрғанды. Жар қолыны сен ұзаттың таулаға, ана жұртың ұллы терен өзіңе, тіш қысқанша сора қанлы жаулаға, жиғансыз деп бізні тақыр өзіңе. Мен түйілме жігітлені артылары, энта сізден көп жігітле қалырла, тау сұлғынчы тұлпарланы артылары, ала сізге көп açıла салырла. Абычарла, енаралла, қанлыла. Кечелер ме бүгін еткен ішігіз? Тұлпарладан туарла мазаллыла, ол күн түшер сізіне қабан тішігіз. Сені қапарыңы қоймайма бұлай, кім айталыр ол күн ішіне болғанын, қара қашлы, астыры кең маңылай, 66 қорғашыннен толғанын. Сен жарлыны жазықсынып терекле, қымылдайдыла қалмай бары тіллешіп, ачуланып, шуылдаған чегетле, мабу жырны жырлайдыла бірлешіп. Сеннен аққан бұ іссі қан тамчыла, жилатырла барып тамған жерлерін, нөгерлерін киіп қара жамчыла, қабырыңда сүртірле қан терлерін. Уллы Хождава патшахны қазақ аскерлері адыгейлені Хож деген еллеріні адамларына жеттірген азаплықны сүнен айтылады. Патшахны аскерчілері кечевлі Хож елін төгереген құршалап, эрттен біле еліні içine чабарға тебіреген заманда, аланы келгелерін көріп, деу елде болған адам, ер кіші түшіру қалмай, қолларына сауыт алып, ұллы қаллы қазават açқан елді. Алайда жауладан да көп өлтіргенділі. Кестерін да жойдырғандылы. Патшахны аскері біле күрешкен абадан адамланы қырғаннан озып, саби да қоймай қырғандылы. Алаға жеткен қиылыққа сөзсіз кімні да жаны ұллы ауырғанды. Қарача елі Хош еліне жырым ма о заманда құрғандылы. Ой, ұллы Хожда бір сейір барды. Таң барды, тоқтамай жеті күні қызыл ала қам барды. Ой, Хош елінде жеті әру етет қазават, артықсыз да екі әру етет қазават. Алдағысы Хожны қызы Байдымат, екіншісі Хажыны қызы Урқуят. Урқуятны екі егіз бешіге, бешіклерін ол ұзынна салады, сермегені сайын аскерледен қан алады. Қазават етті, бешіклеріне оқ тигенші, ақ жаулығына қызыл қалла сіңгенші. Орыс патшақ зорлығына таянып, үсібізге салдатланы салғанды, өзеллені жаяу туман алғанды. Ол туман түйілді, топтан шыққан түтінді. Елге түшсе жандырады, жилтінді. Ожақларыбыз жау чырақлай жаналла. Сайбилерібіз ат аяқ түбінде қалалла. Карохулу иттен туған енерал. Сайбилені ұруға құйып күйдірет. Аны бұла патша хакесін сүйдірет. Бой бермеген әрі черкес қызланы қымыжа етіп, чыбықла түйдірет. Уллы Хожда болыр ұзын-ұзын чалмалла, дұшманларыбыз бізні қаныбыздан тоймайлы. Қанлы патшақ инанады. Енералны сөзіне, налат болсын ол патшақны көзіне. Бек біткенді Уллы Хожда сабалла, үсібізге бошландыла азу тішлі қабалла. Қолларында ұзын жіті қамала, сәбилерін жоқлайдыла анала. Хожны суын қалай әру қызартқанд, черкесені шорқа аққан қаллары. Тынч шықмайды сәбилені жаллары. Жарлы анала балаларына желейлі. Өліккені баштүклерін сылайлы.
Генералға ит теріден кебін бичерик. Аны қанын бал татып içerik. Қан чачылды су ызына ташлаға, қызла да қошылдыла қазаватта жашлаға. Қазават барады, жерге қызыл қанла сіңдіріп, қатылланы қызланы атлаға міндіріп. Асы генералла, аман ішіне башлалла, бірді қалмай ішлі қатылла ташлалла. Жазықланы қарылларын тарталла, сәбилерін аяқ жолуға аталла. Патшақлықны içimizге емезек. Жашаған жеребіз Қарачайча бек болса, мыннан ары 10 жыл қазават етерек. Жашаған жеребіз теңіз болса, терк болса. Қазават етерлі ұлы қожда той кебек. Қырылып шаталла істілген қой кебек. Адам тапмайбыз, кебінімізді бичерге. Термелебіз, су тапмайын içerге. Алтылы сауытланы елтіп тақтыла, ұлы қожда жаңыз чынар терекке. Өліклерімізні гәусар итле талайла, аққан қанымызны чубар маскеле жалайла. Хош елні, қатыллары қызлары бичақ байлап, қазаватқа баралла, қожны суын кемеул етіп тиялла. Төгерек бізні қанлы аскерле сақлайла, еті бізні сойым қойлай қақлайла. Арабызда орыс келі салалла, қартларыбыз табынырға баралла. Oyullu hoşda bir seyir vardı, tan vardı. Toxtamay jeti күнні қызыл алақан vardı. Ой, что творится в большом хоже, умом не постичь. 7 дней кровь течет, как река полноводная. Ой, в хоже 7 красавиц насмерть сражаются, храбрости их тигрицы могли позавидовать. Впереди дочь хожа Байдымат, а вторая дочь хажи Уркуят. Уркуят в 2 колыбелях 2 близнеца, и каждым взмахом она валит врагов. Она сражалась, пока пули не попали в колыбели, пока ее белый платок кровью не пропитался. Русский царь насилие ставит превыше всего. Силой солдат он решает проблемы. Пеший туман застлал и окутал равнины. Нет, это не туман, это дым орудий и пушек, палящих по объятому огнем аулу. Возгораются дымоходы, как масляные свечи, а дети теряются под копытами коней. Корохов, генерал, с собакой рожденный, этих детей керосином обливает, сжигает живыми, тем самым он милость царя получает. Непокорных красавиц, черкешинок милых, догола раздевая, плетьми заставляет избить. В большом хоже, как плетни бесконечны, так никак не насытятся кровью шакалы. Кровавый царь, конечно, поверит словам генерала. Будь же ты проклят вместе с жестоким лакеем своим. Богатые нивы качались в хоже большом, но остроклыких кабанов запустили туда. В кровавых руках длинные острые сабли, а матери мечутся, ищут малюток в огне. Жаяу туман алғанды, орайда.
Вода хож реки алою стала, словно от заката, от реки и ручьев черкесской крови. Дети тяжко и мучительно отдают небесам свои души. Бедные матери рыдают и плачут, и гладят волосы мертвых детей. Скроили бы саван мы генералу из шкуры собачьей, и кровь его нам показалась бы медом, но брызгала кровь на камне его речки. И девушки, и женщины сейчас в седле, те, кто ранним плодом тяжелыми были, мертвыми младенцами разрешились до срока, а солдаты беременных женщин, как рыб, разрезают, и младенцев бросают в поганые ямы. Мы, палачей, не пустили б на землю свою, если бы горы были у нас, как в Карачае. Мы еще 10 лет воевали бы, если б земля наша была бы у моря или у Терека. Мы поднялись, как на праздничный той, но полегли, как один, и остывают наши останки. Никого не осталось живых нам саван кроить, и у самой воды умираем от жажды. На единственной чинаре в хоже большом повесили солдаты золотом упоенные ружья. Наши трупы раздирают одичавшие собаки, и щенки лижут нашу густеющую кровь. Мы, женщины и девушки большого хожа, с ножами на поясе шли на смертный бой, и хож реки пучину заполнили телами, большой хож окружило кровавое войско, и мясо наше вялят, как дичь, и с упоением едят. С нами рядом церкви строятся наспех, и старики наши туда с поклоном идут. Kollarında uzun jiti kamalan, sabileri joklaydılar alan. Orayda. Нет человека, кто не слышал эту песню в Карачае и Балкарии. Слова и мелодии западают прямо в душу и заполняют ее печалью. Какие лишения, какое насилие испытал гордый адыгский народ.